Коронавирус өршіп тұрған тұста, яғни 2020-2021 жылдар елімізде туберкулез жұқтырғандар едәуір азайды. Бұл туралы Алматыда өткен ғылыми тәжірибелі конференцияда ұлттық фтизиопульмонология ғылыми орталығының басшысы Мәлік Әденов мәлімдеді. Оның сөзінше туберкулезден көз жұматындардың саны да кеміген. Елдегі көрсеткіштің жақсарғанын Орталық Азиядағы өңірлік миссияның директоры да растады. Оның мәліметінше елде туберкулезбен ауыру көрсеткіші 250%, ал өлім көрсеткіші 700%-ке азайған. Десе де бұл мәселе әлі де өзекті, өйткені еліміз дәріге төзімде туберкулез ауыртпалығынан арылмаған 30 елдің қатарында тұрғанын есте шығармау қажет. Қазақстанда туберкулезді емдеу тегін, туберкулезді ерте анықтау, диагностика жасаудың ең озық технологиялары қолданылады. Алайда туберкулез індетін жеңудің төте жолы халықтың туберкулез туралы жан-жақты хабардар болғаны. Бұл ауру туралы жалған, жаңсақ пікірлер азайған сайын туберкулезді ерте анықтау, яғни оны сәтті емдеуде жеңілдей түседі.